Ақтөбе облысының өртке қарсы қызметінің өкілдері Ланселот мейрамханасынан шыққан өрттің себептерін атады. Құтқарушылар болжамынша тоқтың қысқа тұйықталуы мен ғимараттағы электронды қондырғылардан шыққан техникалық ақауларынан болуы мүмкін. Ақтөбе қаласының орталығында орналасқан мейрамхана 2,5 сағаттың ішінде түгелдей жанып кеткен еді. Төтенше жағдайға байланысты бүтіндей бір аудан қоршауға алынып, аймақтағы көлік қозғалысы уақытша тоқтатылған болатын. Белгілі болғандай, өрттен қаза тапқандар мен жапа шеккендер тіркелмеген. Өрт сөндірушілердің айтуынша қатты соққан жел мен күннің ыстық болуы жағдайды мүлдем ушықтырып жіберген. Сонымен қатар мейрамхана қожайындары өрт сөндірушілерді тым кеш шақырған. Өрт шығу бойынша мемлекеттік өртке қарсы қызметке бірден хабарлама берген жоқ. Сондықтан өрттің үлкен аумақты болып себептерін бірі болып табылады. Олар өздері күштерімен сөндіргісі келеді, бірақ қолдарынан келмегесін барып бізге хабарласады.